жері, қонақ жай төрдің жері. Қазақ елі қасбатыр елдің елі. Елі кедей болмаған жері байтақ, еділ ерді, бабырдай шарлар елді. Азат бүгін байлыққа тұрған жерім, азат жігіт, ел жауып туған елім. Армысыздар, қайырлы күн, қымбатты наурызымдық сарбаздар мен қонақтар. Егеменді еліміздің тыныштығын және бейбітшілік қорғау бұл әр азаматтың қасиетті борышы екендігі баршамызға әйгілі. Ал отанды қорғаушылар тек қана білектің күшіне сүйенушілерден ғана болмай, ақылы мен қайраты, күш жігері мен зердесі бірдей мықты болғаны бұл ел қорғаушы ерлерге ежелден қойылып келе жатқан талап. Сонымен бірге ең жарқын, ең үлкен мереке жеңіс күні де келе жатыр. Құрметті аталар мен әкелер, барлығыңызды мерекелеріңізбен құттықтаймыз. Добрый день, уважаемые наурзумцы и гости праздника. Добрый день, дорогие солдаты, воины независимого Казахстана. Көңілдеріңізге көктем шуағындай сезіммен нұр құйып, 7 мамыр отан қорғаушылар мерекесі де келіп жетті. Осыны айтулы мерекенің қай кезде де орны бөлек. Олай болатыны, абзал азаматтарымызға деген ыстық сезім, алғыс пен құрмет ешқашан сөнбек емес. Олар өмірдің мәні, көңілдің жыры, әр отбасының алтын қазығы. Ендеше бүгінгі мерекелік іс-шарамыз өздеріңізге арналады. Ағы ұрпақ пен жас буынның отанымызды қорғап, қызметте айтулы үлес қосқанын біз әр қашанда мақтан тұтамыз. Еліміздің өркендеуі жолында атқарып жатқан игі қызметтеріңізге табыс, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, мол бақыт және бейбіт тұқымыр тілейміз. Олай болса, ерлік ұрпаққа мұра атты, отан қорғаушылар күніне арналған салтанатты жиынымызды ашық деп жариялаймыз. Шақырылған қонақтар, сіздерді отан қорғаушылар күнімен құттықтау үшін сахна төріне Наурызым ауданының әкімінің орынбасары Әміров Нұрлан Құрманғалиұлын шақырамыз. Қымбатты жерлестер, қымбатты отан қорғаушылар, сіздерді бүгін 7 мамыр отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймын. 7 мамыр еліміздің қарулы күштерінің мере асырған отан үшін от кешкен ата бабаларымыздың болашақ ер қорғайтын асыл азаматтарымыз мейрамы. Бұл күні мемлекетіміз болашақ үшін маңыздығы жоғары. Себебі әрбір қазақстандық ұлы да құрметті міндетте отау қорғау. Біздің бір ғана отбасымыз бар, отанымыз бар, ол тәуелсіз Қазақстан. Тәуелсіздік алған алғашқы жылдары еліміздің шекарасын бекітіп, түп қазығын қағып, ел бақытын баянда болуы отау қорғаушылардың қолында екен бәрімізге белгілі. Уважаемые жители района, дорогие защитники Отечества, от чистого сердца поздравляю вас с праздником Днем защитника Отечества. 7 мая по праву считается одним из значимых государственных праздников. Мы чествуем всех, кто посвятил свою жизнь службе в вооруженных силах.
кто защищал и продолжает защищать мир и спокойствие нашей страны. За годы независимости вооруженные силы страны завершили свое становление, твердо встали на ноги и состоялись как институт государства. Наши военнослужащие демонстрируют пример высокой профессиональной подготовки, слаженности и боевой выучки. Служба вооруженных сил стала почетной обязанностью каждого казахстанца, нравственной школой патриотизма, основой для героических и боевых традиций наших поколений. Мы отдаем дань уважения тем, кто охраняет спокойствие нашей Родины в мирное время, чтобы наши граждане жили, трудились и уверенно строили свое будущее. Уважаемые военнослужащие, все, кто служил в армии и выполняет свой воинский долг в наши дни, сердечно поздравляю вас с замечательным праздником мужества, стойкости, Днем защитника Отечества. Желаю вам крепкого здоровья, бодрости духа, счастья и мира. Құрметті наурызмықтар, башыңызды барлықпен отанға қызмет етудің түндіктен мерекесі болған отау қорғашылары күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еліміздің өркендеу жолында атқарып жатқан ерге қызметкердің табыс отбасыларына амандық, дендеріне саулық, мол бақыт және бейбіт өмір тілеймін. Туған еліміздің іргесі бүтін, тәуелсіздігіміз көк байрағы биік, мәртебеміз жоғары, бірлігіміз бекем болсын. Құтты болсын мерекелеріңіз. Следующее поздравительное слово предоставляется представителю Объединенного отдела по делам обороны Аулы-Кольского и Наурзумского района Иващуку Владимиру Юрьевичу. Сіздерді 7 мамыр отын қорғаушылар күні мерекемісіз үшін жүрекеттен құттықтаймыз. От лица Объединенного отдела по делам обороны Аулы-Кольского и Наурзумского районов хочу поздравить от всей души с праздником 7 мая, Днем защитника Отечества. Мы всегда гордимся тем, что наши предки и молодые поколения защищали нашу Родину и несли значительный вклад в службе Отчизне. Желаем успехов и процветания нашей страны, благополучия нашим семьям, здоровья нашим детям, счастья и мирной жизни. Пусть ваши труды будут плодотворными, пусть всегда небо будет открытым и спокойствие нашей страны нерушимым. Поздравляю! Келесі құттықтау сөзі Ауған соғысының ардагері Жатиков Қайроллаға беріледі. Құрметті наурызымдықтар, сіздерді бүгінгі 7 мамыр отан қорғаушылар күнімен құттықтаймын. Қазіргі уақытта елімізді қорғап жүрген сарбаздарымызға жақсылық тілеймін. Шекарамызды жерімізді бәрін аман болсын. Мынау отан алдында қызмет жасап жүрген барлық отан қорғаушылардың күні құтты болсын. Дендеріңе саулық тілеймін, отбасыларыңа амандық тілеймін. Жанұяларында бақыт, береке, мереке болсын. Осы тойымыз тойға аласа берсін. Көктігіміз аспанда жер білей берсін. Амандықта, саулықта Жамбыл және Докучаев жалпы білім беретін мектептерінің оқушыларының саптық шеруі. Hey, stop!
түрленай. Асыл теке туған, алаш кегін туған. Елдерім мен үшін, елдерім кеткен туған. Отанға деген сүйіспеншілік пен адалдықтың өлшемі. Ал құрметті ардагерлеріміз болашақ ұрпақтар үшін егемен еліміздің тәуелсіздігін қорғаушыларының бәрі үшін жарқын үлгі болып қала берері сөзсіз. Ендеше аспанымыз ашық, еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын деген тілекпен сахнаға Қазақстан әні мен вокалдық триосын шақырамыз. Жеңістердің өлшемінде жоқ
жолынан жыртылмаған жағасы. Ат үстінде ғұмыр кешкен бабасы. Сеуіп қалса темір үзіп кететін, кететін. Қайсар туған мен қазақтың баласы. Жаратқан Алла панасы, есігі байтақ таласы. Алашым деп аттанса, ешкімнің келмес шамасы. Жасам мәңгі
үшін сен, ауылым мен бауырын аңсағаның мен. Ән салшы сарбазым, ұсынған тілек өзіңе назым. Жиылған қауым тағы да Отан қорғаушылар күнімен құттықтап отырып, сіздердің назарларыңызға барлық соғыс ардагерлеріне арналып керемет ән, офицер әні орындайтын Сәулет Мұрзатаев қошеметтеп қарсы алыңыздар. Господа офицеры, по натянутым нервам и аккордами веры эту песню пою тем, кто, бросив карьеру, живота не жалея, свою грудь подставляя за отчизну свою. Тем, кто выжил в Афгане, свою честь не изгадив, кто карьеры не делал от солдатских кровей, я пою офицерам, матерей пожалевшим, возврати им обратно живых сыновей. Офицеры, офицеры, ваше сердце под прицелом за отчизну и свободу до конца. Офицеры, казахстанцы, пусть свобода вас сияет, заставляя в унисон звучать сердца. Господа офицеры, как сберечь вашу веру на разрытых могилах, ваши души хрипя? Что ж мы, братцы, наделали, не смогли уберечь их, и теперь они вечно глаза нам глядят. Вновь уходят ребята, растворяясь в закатах,
позвала их отчизна, как бывало не раз. И опять вы уходите, может, прямо на небо, и откуда-то сверху прощает. Thank you.
Just
Это бескрайние степи, это светлое небо над головой. Лучше этого места не найти на планете. Это рай, это дом, это край мой родной. Мне ата-бабаларымыздың арқасында бүгінгі күні өз тәуелсіздігімізді алып, егеменді ел болып, әлемге танылып отырмыз. Өз әнұранымыз, өз ел таңбамыз, әрқашан биіктен көрінер туымыз бар. Егеменді тәуелсіз мемлекет болдық. Бұл біз үшін үлкен бақыт. Қуанышымыз, жеңісіміз ұзағынан болсын деп бүгінгі мерекелік шарамызды аяқтаймыз. Көріп тамашалағандарыңызға көп-көп рахмет. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.